Мына әшин шарик тазалайтын жұмысшылар айына 10 миллионнан көп табады екен. Сондағысы 5 сағат қана жұмыс істейді. Ең қызығы, күнде жұмыстың соңында ақша, алтын, бриллианттар тауып алады. Бұл үлкендерге арналған ойнау алаңы, аппақ шариктер толып тұр. Адамдар күні бойы кішкентай баладай әбден ойнап қыдырады. Ең алдымен азан мен сол жұмысшылар келіп бассейнді толықтай сол аппақ шарлармен толтырып шығады. Адамдар кеткен соң қайттан сол шариктердің барлығын жинап шығып, арнайы тазалайтын аппаратқа салады. Кептіріп, қайттан пакетке салып қояды. Енді дәл осы кезде ең қызығы басталады. Шариктерді жинап, тазалап болған соң сол жұмысшылар адамдардың жоғалтқан нәрселерін тауып алады. Олардың ішінде ақшаға толы кошелек, зажигалка, Ван Клифтің алтын браслеті, одан бөлек қаншама алтын әшекейлер, жүзік, сырға. 5 сағат жұмыс істеп айына 10 миллион ақша табады, еще жұмыстың соңында тауып алған алтын, бриллиант ақшаларын алып кетеді. Нағыз армандайтын жұмыс екен, е? Неге бізде бұндай жұмыс жоқ? Бізде өзі шарларды тазалай ма? Диананың қызықтарына жазылып алуды ұмытпаңыздар. Мақұл?